Американың орталық және оңтүстік штаттарында толассыз жауған нөсер су тасқынына ұласып, қазір елде дүлей дауыл ұйытқып тұр. Табиғи апаттан үш адам қаза тапты, арасында нәресте де бар. Билл деп аталатын дауыл жергілікті тұрғындарды әбігерге салды. Айта кетейік, ақшта өткен мамыр айында алапат су тасқынынан 40-қа жуық адам көз жұмған болатын.